Ақтөбеде иықтарына ауыр сөмке арқалаған балалар 3 шақырым жердегі мектепке қысы жазы жаяу барып келіп жүр. Ал 6 жылдан бері жол жөндете алмай қойған халық мектеп автобусын әкеліп шығарып береміз деген әкімдіктегілердің уәдесі желге ұшты дейді. Қаланың тап түбінде тұрса да қатынасы қиын мына ауылдың тұрғындары 6 жылдан бері әкімдерден жолды жөндеп қоғамдық көлік беруілерін сұрап шаршаған. Әсіресе оқушыларға күнде 3 шақырым жердегі мектепке қатынау қиынға соғып тұр дейді. Көліктің жоқтығынан қыстың аязы мен балшықты күндері балалар жаяу қатынап оқуға мәжбүр екен. Балдар 3,5 километр жерге қатынайды мектептің өзіне. Қалалық әкімде келіп кетті. Сентябрьде автобус жүргіземіз оқушыларға деген олында айтылған сөзі кетіп қалды. Қайда кеткенін білмеймін. Жел күшіп кетті ма, далаға кетті ма. Осы әкімдер келгенде мен талай айттым. Өздеріңіздің балдарыңыз ақиқат жаяу жүрмейді дедім. Біздің балдар таямайсыңдар ма? Алайда әкімдіктегілер тұрғындардың өтінішін шешу оңай емес дейді. Сөздерінше ауылға жол салу үшін қаржы керек. Ол биылғы бюджетте қарастырылмаған. Ал жол түспей ауылға қоғамдық көлік кірмейді дейді жауаптылар. Қыркүйек айынан бастап жүргіземіз деген мектеп автобусын жақын арада шығарамыз деп тағы да уәде етті. Жолды жобалау жұмыстарын жүргізу мақсатында қалалық ЖКХ бөлімі қазіргі уақытта сол жобалау жұмыстарымен жұмыстанып жатыр қазір. Мектепке қатынайтын автобус бойынша қалалық білім бөлімі осы жақын аралықтарда процедураларды өткізіп, осы қамтамасыз етуге өздері жаңадан мойнына алды. Шеси хатқы деп аталып кеткен ауылдың тұрғындары жауаптылар жағдайымызды жақсы біледі дейді. Сөздерінше ауылдарына бір емес бірнеше рет келіп көріп кетіпті. Тұрғындар әкімдіктегілер ем болмаса күніне 6 шақырым жерді жаяу жүретін кішкентай балаларымыз аяп, қыс түскенше мектеп автобусын шығарса екен дейді. Жанар Хожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.